Баршаңызға қайырлы кеш, құрметті футбол сүйер.ком. Назарларыңызда Олимпиад Қазақстан чемпионатының 7-ші тур аясындағы ордабасы Қызылжар кездесуінен тікелей көрсетілім. Шымкенттен Қажымұқан атындағы орталық стадионы және командалардың, қос команданың капитандарының қол алысу рәсімін тамашаладыңыздар. Бас төреші Болат Сариев, оралдық төреші, жаста болса бас төреші және бұл төреші бүгінгі ойында қос командадың тағдырын шешеді. Әлбетте командаларын тағдырын, ойының тағдырын төреші шешеді дегенге біз келіспейміз. Ойының тағдырын ойыншылар шешуі тиіс. Алаңда ордабасы Ақжидеде. Назарларыңызда Қызылжар командасының ойыншылары және команданың құрамы. Біз командалардың құрамдарымен алдағы уақытта кейінірек таныстырып жатармыз. Жалпы турнир кестесіндегі жағдайларына назар аударсақ, әлбетте қос команданың да жағдайлары қазір соншалықты мәз емес. Дегенмен ордабасы өткен турда күтпеген жерден тұранмен тең түсіп қалған, ал оның алдында тобылды 3-1 есебімен жеңген. Дәл қазір играет ордабасы, в принципе тоже картина максимально для нас знакомая и вообще не вызывающая никакого удивления. Три центральных, чаще всего двое в опорной зоне. Ну вот Виктор Брага чаще всего это бывает. У ордабаса Думбия тоже опускается поглубже. Ну и вот Астанов в последнее время раскрывшийся великолепно, друзья! Тоже помог при организации этой атаки, но забивает не он, а Серж Ньюадзе. Отличная подача. И 17-й номер, оказавшись на ударной позиции, конечно же, забил. Нам бы посмотреть, кто там навешивал, потому что эта подача, собственно, на гол и была. Ньюадзе оставалось только поразить ворота, попасть в створ, что ему и удалось. Ну, в принципе, Ньюадзе в этом чемпионате раскрывается по-новому. А подача была как раз-таки Абдумажитова. Да, это, господа, как раз-таки узбекский полузащитник. 20-летний парень, выступавший в составе клуба «Металлург» в прошлом сезоне. Это середняк чемпионата Узбекистана. Вот такая дуга идеальная, последовавшая в район Вратарской площади, где и находился как раз-таки Серж Ньюадзе. Там и Астанов поучаствовал, и мяч до свободного Абдумажитова доставили. Тут Бушман почему-то не пошел встречать. Дал спокойно навесить второму номеру, а тот... Қызылжар жанкерлеріне сонда қаттынамайды, өйткені белсенді болатын бұл қорғаушылар емес, белсенді болатын шабуылшылар болуы тиіс. Ал бұл жерде Дарко Зоричке қарсы ойын ережесі бұзылды. Өте қауіпті стандартты жағдай болуы мүмкін. Бұнымен Сағадат Тұрсынбай келіспейді. Барлығы да ойын шеңберінде болды деген пікірде, бірақ мұнда қарасаңыз міне. Мұнда қарасаңыз түк түсініксіз. Ал былай қарасаңыз, Сағадат Тұрсынбай бәрібір аяғын іліп кеткен секілді, иә. Допқа үлгермеген, бірақ аяқ қарсыласының аяғындағы допты шығарып жіберем деген сәтте байқаусызда құлатып болған. Өте қауіпті стандартты жағдай. Доптың жанында Дарко Зоричтің өзі жоқ, сүйіншіні мерген Юрий Бушман. Иә, стандартты жағдайдың барлығын орындайтын осы жігіт. Бірақ Дарко Зоричтің де соққысының өте жойқын екенін жақсы білеміз. Бұл бірінші таймның соңғы 5 минуттығы. Бір емес 6 ойыншыдан құрған екен Бекхан Шайзада. Юрий Бушманның қақпаға бақтаған соққысы, не деген соққа мынау Юрий Бушман! Есеп 1-1. Бағандан бері бос жүрген Қызылжар енді міне гол соқты. Бір ғана стандартты жағдай бұл командаға жеткілікті болды. Юрий Бушман тамаша гол. Ойының 41-ші минутында Тараз басын теңестіріп отыр. Және Юрий Бушманның бұл осы маусымдағы 2-ші голы. Иә, Бушман бұған дейін Ақсу қақпасына гол соққан және жай ғана гол емес, жеңіс голын соққан. Ал бүгін Тараз басын теңестіріп отыр. Міне қараңыздар, тағы бір Бекхан Шайзада қабыланша барша атылған еді, бірақ доққа жете алған жоқ. Өте әдемі соққы жасалды. Тура 9-ға бағытталды. Және бұл жерде енді Бекхан Шайзада позицияны дұрыстамаған секілді.
соққа сондай бір жойқын болды деп айта алмайсың. Дәл болғаны анық, бірақ жойқын болған жоқ. Сондықтан бұл жерде енді Механ Шайзада бұл соққа үлгеруі керек еді. Бірақ Карам Султанов Серхи Рамосын қырып барады. Бас ешқандай қа офсайд жоқ, және я гол, бұл голды кімге жазды? Бұл голдың авторы үшінші нөмірдегі Всеволод Садовский болуы мүмкін, бірақ бүкіл жұмысты жасаған бұл жерде кезекті рет Серж Ньюадзе. Әлде автогол ма? Автогол болған сияқты, иә, барлығы да Серж Ньюадзеді құттықтауда. Бізге бұл сәтті тағы да бір қайталап көру керек. Серж Ньюадзе әріптесінен әдемі пас алған, барлығында бастаған Карам Султанов, иә, дәл осылай бастады Карам Султанов, және Ньюадзеға пас берген. Ньюадзе бұл жерде қақпаға соққы жасаған жоқ, бұл жерде пас берді, және иә, Садовский ол гол соққан. Должно быть именно третий номер у Ордабаса. Но тут отдадим должное Караму Султанову, который отдал очень тонкий пас на Сержа Ньюадзе. И мне кажется, тут герой эпизода, в кавычках, конечно, это Марк Гурман, который не сумел выдержать линию офсайда, зачем-то зашел в штрафную площадь раньше времени. И благодаря этому Ньюадзе оказался в правильной позиции. Так что легитимный абсолютно гол. И счет становится 2-1 в пользу Ордабаса. Выходит вперед хозяева, 2-1 Садовский, но опять Ньюадзе теперь, может быть, и не забивает, зато уступает в роли ассистента. 4 гола в чемпионате. Вот ассист, я честно не помню, какой его исполнение мы видим. Я өте тамаша бұл жерде, ал вар пайдаланатын секілді ма бұл жерде, Болат Сариев. Дәл солай. Неужели офсайд? Апам да аңтаң, мен де аңтаң. Ал Болат Сариев. Отворот тогда 1-1. Садовский, кто был в офсайде-то? Вот давайте посмотрим. Вот он, Султанов, ускоряется. Посмотрите на движение Гурмана. По ним нужно равняться. И, по-моему, в момент передачи в правильной позиции находится Ньюадзе. Дальше Садовский. Давайте на него смотреть. А вот он чуть ближе. Садовский, но я... То есть буквально вот эти там 30 сантиметров, наверное, влияют. И по итогу у нас счет прежний 1-1. Ордабасы. Астанов керемет алып өтті. Ньюадзе қақпашымен жеке дара шықты, бірақ енді есеп асты. Ньюадзе, және есеп 2-1. Серж Ньюадзе дубль авторы. Тамаша гол, және тоголық шабуылшы өзінің осы матчтағы 2-ші гол, маусымдағы 5-ші голын соқты. Және бұл голы өте маңызды, өз командасына өте қажетті, опа, ауадай қажетті 3 пайды сыйлауы ғажап емес. Серж Ньюадзе. Яқ, тағы да қайталап көрейікші. Ньюадзеге Елхан Астанов тамаша пас берген. Бұл жерде Олег Марачев болу тиісі. Олег Марачев допты тартып алмады, ал Серж Ньюадзе бір қарағанда допты өзінен тым алысқа жіберіп алғандай болған, міне дәл осы жерде, міне. Бірақ Мирослав Лобасов қашықтықты қысқартуы қажет еді. Бірден алдына шығып кету керек еді, бірақ қақпашы не істерін білмей бір орында тұрып қалды. Ал Серж Ньюадзе не істеу керектігін алдын ала бәрін білді. Осылайша есеп 2-1. Ордабасы жеңіске жетуге бір табан жақын. Тағы бір гол соғылама. Карам Султанов, және есеп 3-1. Карам Султанов. Иә, баспен допты қақпаға шегедей қадады. Тамаша соққа. Және бұл жерде Елхан Астанов тағы бір нәтижелі пастың авторы атанып отыр. Ал Серж Ньюадзе қақпашыға кедері келтіріп, өзі тепкендей көрінген, бірақ оның да еңбегін жоққа шығаруға болмайды. Міне Карам Султанов баспен доп қақпаға
дәл бақытады, ал Язер Жуазы кедер келдірген екен қақпашыға дер кезінде кедер келдірген. Және қақпашы Мирослав Лобанцев Серж Нюадзидің бір ғана қимылына балаша алданып қалды. Есеп 3-1. Енді жеңісті тойлай беруге болады орда бас командасына. Біз бас төрешінің қанжығы өте әдемі жеңіске қол жеткізді. Ойының соңғы минутында Серж Нюадзи дубль автор атанды. Одан бөлек Карам Султанов қол соқты.